Сәлеметсіздер ме оқушылар, сіздер мен Заңғар ағай. Бүгінгі видеомызда көптен күткен 6-сы сынып математика 490 ТЖБ сұрақтарын талқылайтын боламыз, яғни 90-дық жиынтық бақылау сұрақтары. 6-сы сынып математика. Видеомызды бастамас бұрын каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий қалдырып осы видеомен достарыңызға бөліссеңіздер күшті болатын еді. Сонымен экранның оң жағында менің Instagram парақшамды көріп тұрсыздар. Осы Instagram парақшама жазылып кетулеріңізді сұраймын. Ол жерде түрлі қызықты ақпараттар, пайдалы ақпараттармен бөлісіп отыратын боламын. Келістік қой. Каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий қалдырып бірнеше, одан кейін достарыңызға көмек болсын деп осыны жіберіңіздер. Так, енді сұрақтар түрін негізінде осындай. Дәл осындай сұрақтар келмесе де сіздерге осыған ұқсас сұрақтар келеді балалар. Немесе сұрақтың саны да аз болуы мүмкін. Мен қазір барлығын қамтуға тырыстым. Бірінші сұрақ, екінші сұрақ, 3, 4, 5, 6, 7 есеп көрсетемін сіздерге. Бұдан сіздерге азырақ келу мүмкін, және де сұрақтары, сандары, яғни цифрлары өзгеріп келу мүмкін. Сондықтан үйреніп алыңыздар. До конца көріңіздер осы видеоны, үйреніп алыңыздар, содан соң өз варианттарыңызды шығара алатын боласыздар балалар. Яғни жерде сандар қатарына байланысты, яқта формулаға байланысты, график салуға байланысты, тағы да сандар қатарына байланысты, одан кейін барып графикке байланысты, тәуелділікке. Сосын теңдеулер жүйесі, екі айнымалысы бар, одан кейін барып алгебралық өрнек құруға байланысты. Осының барлығын қазір түсіндірем. Сонымен біріншісінен бастайық. Біріншісі, берілгендер қатары 21 натурал саннан тұрады дейді. Осы қатардың қай сипаттамасы бөлшек сан болатынын таңыз дейді. Енді қараңыздар балалар. Бұл жерде берілгендер қатары 21 натурал саннан тұрады дейді. Яғни қандай да бір 21 натурал сан, 1, 2, 3, 4, ары қарай осылай шексіз кете береді. Шексіз емес, 21 деген ғой. Әйтеуір қандай да натурал сандар. 21 деп қоя салайыншы. Белгісіз, әртүрлі сандар болуы мүмкін. Әртүрлі сандар, ең бастысы олар 21 штук. Ең бастысы олар бізде 21 штук. 21 штук деп қояйын. Енді осы сандардың қай сипаттамасы бөлшек сан болады. Бөлшек сан дегеніміз мынандай бөлшек түрінде берілетін сан ғой. Яғни бөлінбей қалады, натурал сан болып бөлінбей қалады. Егер де модасын табатын болсақ, модасы дегеніміз жалпы ол осы 21 натурал санның ішінде жиі кездесетіндігі. Қай сан жиі кездеседі, сол бізде мода болады. Енді бізде ол қаншалықты кездескенімен де ол натурал сан ол барлығы. Барлығы натурал сан ғой. Сондықтан ол модасы бөлшек сан бола алмайды. Біздің мода болмайды сондай жауап, иә. Енді медиана дегеніміз бар, құлаш дегеніміз бар. Құлаш дегеніміз ол осы берілген сандардың барлығын, берілген сандардың ең үлкенінен ең кішісін азайтамыз. Тоже бұл жерде кәдімгі натурал сан шығады бұл жерде. Құлашын тапқан кезде бөлшек сан шықпайды. Енді арифметикалық орта мен медиана. Медианасын тапқан кезде де медиана дегеніміз осы берілген 21 штук санның дәл ортасында, өсу ретімен жазамыз оның барлығын. Соның дәл ортасында тұрған сан бізде медиана болады. Ол тоже бізде бөлшек сан болмайды, қазір натурал сан болады. Жөн дұрыс. Тек қана арифметикалық орта осы сандардың бәрін қосып өзі 21 штук болатын болса, 21-ге бөлеміз. Вот сол кезде балалар бөлінбей қалуы мүмкін ол. Ол бөлшек болып қалуы мүмкін, түсініп отырсыздар ма? Осы 21 штук сандардың бәрін қосасыздар. Ол қандай да бір S болсын дейік, оның барлығының қосындысы. Сол S деген санды сіздер 21-ге бөлесіздер. Арифметикалық ортасы солай табылады балалар. Сол арифметикалық ортасын тапқан кезде бөлшек сан шығып қалуы мүмкін, ол бөлінбей қалуы мүмкін. Міне, сондықтан мына жердегі тақ сан болатын болса, медианасы да, модасы да, құлашы да, бұл жерде барлығы натурал сандар болады да, арифметика ортасы бөлшек сан болып қалуы мүмкін. Түсіндіре алдым деп ойлаймын балалар, иә. Сонымен келесі кезекке өтейік. Түсінікті болса комментарий жазып отырыңыздар ағай, түсінікті болды деп. Екінші сұрақ. Тік бұрышты параллелепипедтің көлемі V сантиметр куб, табанының қабырғалары 4 сантиметр және де 5 сантиметр, ал биіктігі h сантиметр. V көлемінің h биіктікке тәуелділік формуласын көрсетіңіз дейді. Жалпы параллелепипед дегеніміз білесіздер, коробка деп елестетсеңіздер болады, кәдімгі коробка. Мынадай коробка. Осындай коробканың көлемін қалай табамыз? Бұндай коробканың көлемін біздер оның ұзындығы a болсын, енін
ені б болсын, сосын биіктігі, биіктігі h болсын. Осының барлығын көбейтетін болсақ, көлемі шығады. A, B, потом h. Міне осы көлемнің формуласы. Орын-орнына қояйықшы кәнекей, көлемі v тең табанның қабырғалары 4 дейді, одан кейін 5 дейді, ал биіктігі h дейді. Сонда 4-ке 5-ті көбейтетін болсақ, v тең 20h болады. Мінекей осы бізде жауабымыз болып тұр. Мына жердегі көлемнің биіктікке тәуелділік формуласы осылай. Түсіндіре алдым деп ойлаймын балалар. Сонымен комментарийге жаза кетеңіздер, қалай болды, түсінікті болды ма? Енді графикке байланысты. Координаттық жазықтықта мына y-тің 0.5 x графигін салыңыз дейді. Бұл бізде сызықтық функция. Графигін салған кезде екі нүктесін тапсақ жеткілікті, иә? Экранды қайқа жазсам болады. Оң жағына жазайын. Кесте сызасыздар. Y-тең 0.5 дегеніміз 2-ден 1 ғой. Мен осылай жазып алғым келіп тұр. Сонымен кесте саласыздар. Кесте кәдімгі. И 2 мән беріп тапсақ жеткілікті. 2 мән беріп. Мынау x, y. Яғни, мына жердегі x-тің орнына 0 қоятын болсам, x-тің орнына 0 қоятын болсам, y неше шығады? X-тің орнына 0 қоятын болсам. 2-ден 1 көбейтілген 0 тең 0. Менің y-гімде 0 болып қалады. Сондықтан оны мына жақтан 0 қойып қоямын. Потом x-тің орнына мен қояйын, например, 4-ті делік. Y тең 2-ден 1 x-тің орнына 4-ті қойып отырмын. 4-ке 2-ден 1-ді көбейтсеңіздер 2 шығады. Яғни x-тің орнына 4-ті қойсам, y-гім 2 болады екен. Міне осы екі нүктені саламын мен. Қараңыздар, x, y екеуі де 0 болып тұрған нүкте ол бас нүкте. Мына жер айтады ол. X-imizde, y-imizde 0 болып тұрған нүкте осы жер. X-imiz 4, y-imiz 2 болып тұрған нүкте қайсысы? Міне X-тің мынау ғой X. X-imiz 4 мінекей. И 2-ге шейін жүрем. Міне, y-imiz 2 болып тұрған нүкте мына нүкте. Осы екі нүктені бір-бірімен қосатын болсақ, осы екі нүктені былай бір-бірімен қосатын болсақ, кішкене жуан қылып жазайын, я, міне. Міне. Мына түзу біздің осы y-тен 0.5 x деген функциямыздың графигі. Міне. Сіздерге қандай неяқта сан келмесін, 0.5 қосылған, 5 деп те келуі мүмкін, сандар қосылып тұруы мүмкін. Айырмашылығы жоқ. Сіздер осындай кесте сызасыздар. Потом 0 деп көріңіздер. Айтыр өздеріңіз қалаған өздеріңізге ыңғайлы x-тің орнына 2 сан бересіздер де, y-тен есептеп аласыздар. Потом осы нау бір нүкте, мынау бір нүкте деп алып, екі нүктені салып, екеуін қосасыздар. Нүктені табу енді сіздерге ол бұрыннан белгілі шығар. Ал мен болсам ары қарай кеттім. Төртіншісі, пицца кафесінде 2 апта бойы үйге жеткізілген тапсырыстардың саны тіркеліп отырды. Берілгендердің қатары мынандай болды. 32, 35, 39, 37, 42, 41. Соңында осылай. Осы қатардың құлашын, арифметикалық ортасын, модасын және медианасын табыңыз дейді. Мінекей барлығын табу керек сандар қатарына байланысты, иә? Құлашын табу керек, арифметикалық ортасын, модасын, сосын медианасын табу керек. Так, енді егер де бізге барлығын табу керек болса, тек қана құлашын емес, тек қана арифметикалық ортасын емес, барлығы осындай мода, медиана барлығын табу керек болатын болса, мына берілген сандарды өсу ретімен жазып алуымыз керек балалар. Мына берілген сандардың бәрін өсу ретімен жазып алуымыз керек. Өсу ретімен жазып алайық. Маған уақыт беріңіздер кішкене. Ең бұл жерде кішкентай 32 секілді. Жазып қояйын. 32. Сосын 32-ден кейін мен 33-ті көріп тұрмын. 33. 32, 33. Потом мен 34-ті көріп тұрмын. 34 біреу ақ қоя. 34. Одан кейін 35-ті көріп тұрмын. 35. Басқа 35 жоқ па көрейік. 35 жоқ. 37 бар екен. 37 бар. Потом 37 көріп тұрсыздар ма? 3-ү. 37 бізде 3-ү. 3, 37 жазып қояйын. Мінекей. Одан кейін барып мынау 39. Одан кейін барып 41. 42. 43 бар ма? 43 бар екен мына жерде. 44, 45, 47. 44, 45, 47. 44. 45, 47. Мінекей оқушылар, өздеріңіз бір тексеріп алыңыздар, өсу ретімен дұрыс жаздым ба? 32, 33, 34, 35, 37, 37, 37, 3 рет, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 47. Енді басталды, құлашын табамыз. Құлашын, өзгеру құлашын табатын кезде,
өзгеру қолашын табатын кезде балалар осыны өсу ретімен жас болғаннан кейін сандар қатарын ең соңғында тұрған, яғни ең үлкенінен ең кішісін азайтасыздар. Жай ғана құлашын табатын кезде 47-ден азайтамыз 32-ні. Сонда бізде болады 15. Мінекей, өзгеру құлашын таптық. Құлашы бізде 15-ке тең. Құлашы 15-ке тең. Енді келесі арифметикалық орта. Арифметикалық ортасын табу үшін балалар арифметикалық ортасын табу үшін ариф о деп қоя салайыншы. Арифметикалық ортасын табу үшін балалар осының барлығын қосасыздар дағыны қанша сан қостық соған бөлесіздер. Оны қазір кейінге қалдыра тұрайын. Мен модасы мен медианасын түсіндіріп жіберейін. Модасын табу үшін мода деп айтып тұр ғой, қай сан модный болып тұр мына жерде, қай сан көбірек көп кездесіп тұр. 37 көрдіңіздер ғой, 3 рет кездескен. Қалғандарының бәрі бір-бірден кездесе. Сондықтан бұл жерде модасы осы 37 болады балалар. Қай сан көп кездесті, қай сан жиі кездесті, сол сан модасы болады. Енді медиана дегеніміз ол осы сандардың тізбектен тұрған сандардың, өсу ретімен жазылып тұрған сандардың дәл ортасында тұрған санды айтамыз. Дәл ортасында қандай сан тұр? Қанша сан берілген өзі? 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8-еу, 9-еу, 10-еу, 11-еу, 12-еу, 13-еу, 14-еу. 14 сан берілген ба? Иә, 14 сан берілген. Онда егер де жұп сан болатын болса, 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8-еу, 9-еу, 10-еу, 11-еу, 12-еу, 13-еу, 14-еу. Иә, 14 сан берілген екен. Егер де 14 сан берілсе, яғни жұп количество берілсе, жұп. Онда ортасында тұрған 2 сан табуымыз керек. Менің ойымша, нау ортасында 2 тұрған, иә? Қанекен, неяқта 3-еу, 7-еу, 3-еу, 2-еу. Жоқ, бұл емес екен ортасында. Так, мынаяқта 3-еу, мынаяқта 3-еу. Мынаяқтан 3-еуін алып тастаймын, мынаяқтан 3-еуін алып тастаймын. Сонда 37-39 деген мынау болып тұр ғой. Мінекей, дәл ортасында тұрған саны осы. Түсінікті ма, балалар? Түсінікті айта алдым ба? Так. Мінекей, дәл ортасында, центрінде, центральне тұрған санды айтамыз. Мынаяқта 6 сан тұр, мына оң жағында 6 штук сан тұр. Сол жағында да 6 штук сан тұр. Ортасындағы екеуін тауып алдық. Мінекей. Егер де 14 емес, 13 сан немесе 11 секілді тақ сан болатын болса, ол бір ғана сан болатын еді ортасында тұрған. Не? Біздің жағдайымызда жұп количество берілген ғой, сондықтан 2 сан болады. Так, сол медианасын табатын кезде сол ортасында 2 сан таптық па? Ой, өшірдім ғой. Міне, осы екеуін қосып 2-ге бөлеміз, балалар. Мына екеуін қосасыздар медианасын табатын кезде. 37-ге 39-ды қосасыздар да 2-ге бөлесіздер. Мінекей. Сонда 37-ге қосатын болсақ, 39-ды болады 76. 76-ны 2-ге бөлетін болсақ 38. Мінекей, медианасы 38 біздің жағдайымызда. Енді келесі кезекте жаңағы арифметикалық ортасына келдік қой. Арифметикалық орта бәрін таптық, арифметикалық орта қалды. Арифметикалық ортасын табу үшін балалар не үшін соңына қалдырдым? Ең күрделісі арифметикалық ортасын табу үшін барлығын қосамыз. Қосамыз барлығын. И осы шыққан санды барлығын қосқан кезде шыққан санды бөлеміз 14-ке. Барлығы қанша өзі? Общий 14 сан ғой. Сол 14-ке бөлесіздер, болды. Міне. Енді мен асықпай қосайын енді. 32 қосылған, 33 қосылған, 34 қосылған, 35 қосылған, 37, 37, 37. Потом 39, потом 41, потом 42. Потом 43. Потом 44, потом 45, потом 47. 546 шықты балалар, мен жылдам калькулятормен есептеп жүрдім. 546 шықты. 546-ны біз 14-ке бөледі екенбіз. Так, 39 шығады екен. Міне, арифметикалық ортасы сонда 39. Арифметикалық ортасын табу үшін просто барлығын қосасыздар, қанша сан қостыңыздар, 14 болса 14-ке бөлесіздер. Так, қалай болды балалар? Түсінікті болды ма? Комментарияға жазып жіберіңіздер. Мен болсам келесі сөйлесіп өтейін. 5-ші, туристтің жүру графигі суретте көрсетілген дейді.
график бойынша сұрақтарға жауап беріңіз. Үйден шыққан соң 3 сағаттан кейін турист үйден қандай қашықтықта болды? Қанша уақыт турист тоқтап тұрды? Үйге 8 километр қалғанға дейін туристтің жүрген уақытын табыңыз. 1-2 сағатта турист қандай жылдамдықпен жүрді? Жақсы. 1-ші сұрақ. Үйден шыққан соң 3 сағаттан кейін турист үйден қандай қашықтықта болды? А сұрағына жауап берейік. 3 сағат дейді. Қанекей, қай жақта не көрсетілген? Жолдың жүру уақыты сағат. Мынау астындағы берілгендер бұлар сағаттар. Бұлар сағаттар. Ал егер өсінде, ордината өсінде бізде жүрілген жолдың нелері, мәндері берілген екен, е? Енді 3 сағат деп тұр ғой. 3 сағатқа барайықшы, қанекей. Мынау 1, мынау 2, мынау 3, мынау 4, мынау 5, мынау 6, мынау 7, ары қарай кете береді, мынау 8, мынау 9, мынау 10, мынау 11, мынау 12. Енді 3 сағатпен графикке қарай жүрек, қай жерде қиылыстырады екеміз жүрген жолын. Мінекей, мына нүктеде қиылыстықта, енді осы жерден жүрек біздің километр үйден қашықтықпын. 12-ге кеп тіреліп тұрмыз ғой. Яғни 3 сағатта ол 12 километр жүрді. Мінекей, 12 километр жүрді жауап бересіздер. Б варианты. Қанша уақыт турист тоқтап тұрды? Қанша уақыт турист тоқтап тұрды? Мінекей, мына сызық көріп тұрсыздар ғой. Мына сызық. Еш жаққа жүрмеген сызық қой мынау. 12 километр жүрді де тоқтап тұрған ары қарай. Егер де ары қарай тоқтамай жүрсе, график былай кететін еді. Тоқтамай былай, әйтеуір білмеймін. Ал график жаққа бармай қалды. График бір орында 12-нің бойында тұрып қалды. Осы сызық бізде сол демалып тұрған уақытын көрсетіп тұр ғой. Енді демалып тұрған уақытын сағатпен көрейік, қанекей. Мына жерден мына жерге шейін. Мына жерге шейін тұрып тұрған. Демалып. Сол қанша? 7 деген. Яғни 3-7 сағат аралығында. Яғни 7-ден 3-ті азайтамыз ғой. 7-пен 3-ті азайтатын болсақ, 4 сағат демалып тұрды. 3 сағат жүрген. 3 сағаттан кейін 12 километр қашықтыққа барған. Потом 4 сағат демалған. Одан кейін барып бері қарай қайтқан. Енді тысы сұрағы. Үйге 8 километр қалғанға дейін туристтің жүрген уақытын табыңыз дейді. Үйге 8 километр қалғанға дейінгі дейді. Үйге 8 километр қалғанға дейінгі. Туристтің жүрген уақытын табыңыз. Так, 8 километр бізде мынау. 8 километр бізде мынау. Бұл бізде графикке қарай жүретін болсақ, уақыттың қай жеріндеміз? Бізде қиылыспайда қалды ғой. Мына жерде енді 8 деп аламыз енді осы жерде. Қараңыздаршы балалар, 8 километр. Міне, үйге осып қайтты. Сағат 11 сағат өткеннен кейін, иә. Енді бірақ графикке қарайтын болсақ, 8 сағат ровно мына сызыққа келмей тұр, біздің 8-імізге түспей тұр. 8-ден кішкене асып тұр. Сондықтан 8 сағат бір ар жағында минуты бар. Жоқтап алғанда 8 так, 8 километр қалғанға дейін туристтің жүрген уақытын табыңыз дейді ғой. Иә, дұрыс. Міне, мына жерге келді. Мына точкада тұрмыз қазір. Осы точкада біз уже 8 сағат жүріп тастадық. Еще үйге баруға 8 километр қалды. Міне, қа дейін. Сондықтан біз қазір туристтің жүрген уақытын табыңыз деп тұр ма? Жоқта алғанда 8 деп ала береміз, балалар. Жоқта алғанда 8 деп ала береміз, потому что мына сызық ровно 8-ге түспей тұр. 8 сағат бір примерно 10 минут деп қоясыз. 8 сағат 10 минут деп қоясыз. Жоқтап алғанда 8 сағат деп қоясыз. Өйткені ровно 8-ге түспей тұр, балалар. Менің түсінгенім бойынша осы, балалар. Сіздер қалай ойлайсыздар? 8 километр қалғанға дейін туристтің жүрген уақытын табыңыз дейді. Үйге баруға 8 километр қалды ғой осы жерден бастап. Уақыты сол жерге тіреліп тұр. Кім қандай не ұсынады? Ойланып көріңіздер, оқушылар. Өздеріңіздің есептеріңізді жіберсеңіздер болады. Сіздерге қандай график керді? Сіздер әдемі график келген шығар, может, иә? Так, енді 1-2 сағатта турист қандай жылдамдықпен жүрді? Енді V-ны табу керек екен 1-2 сағатта. Қанекей, 2 сағатта T2 сағат, T2 сағат S жүрген жолды табайық. 2 сағатта біз S-ке жүретін болсақ, жаңағы 8-ге тіреліп тұрған, мен көрдіңіз, әдемі болып. Сонда S8 екен. S. V тең S бөлінген T формуласын қолданып, 8-ді 2-ге бөлетін болсақ, 4 километр бөлінген сағат деген жылдамдықпен жүрген екен алғашқы 2 сағатында. Мінекей оқушылар, осылай графикпен жұмыс жасайсыздар. Түсінікті болды ма? Комментарияға жазып жіберсеңіздер, ағай түсінікті болды деп. Нөмір 6-сы. Есепті теңдеулер жүйесін арқылы шығарыңыз дейді. Кәнекей,
3 килограмм алма және 2 килограмм алмұрт. Көріңіздер ме, алма және алмұрт бар. Сондықтан алманы мен X деп белгілеп алайын. Алмұртты мен Y деп белгілеп алайын. Значит, қазір 2 айнымалысы бар теңдеулер құрастырамыз, ә? 3 килограмм алма дейді. 3 килограмм. 3X болады. 3 алма. 3X. 2 килограмм алмұрт үшін 1450 теңге төленді. Оған қосамыз 2 килограмм алмұрт. Осы екеуіне 1450 теңге төленді. Жақсы. Егер 2 килограмм алма 4 килограмм алмұрттан 900 теңге арзан болса. Так. 2 килограмм алма деген 2X. 4 килограмм алмұрт деген 4Y. Сол алма 900 теңге арзан болып тұрған. Сонда теңестіру үшін мына 900-ді қосамыз біздің 2 килограмм алмамызға. Сол кезде екеуі барып теңеседі. Мінекі осы біздің теңдеулер жүйеміз. Қайттан оқиын балалар. 3 килограмм алма 3x деген сөз. 2 килограмм алмұрт 2y деген сөз. Екеуін қоссақ 1450 теңге төлеппіз. Все. Енді жаңағы 2 килограмм алма 4 килограмм алмұрт. 2 килограмм алмамыз 900 теңге арзан екен. Екеуін бір-біріне теңестіру үшін соған қосамыз ғой 900. Айтпаса азып тұр ғой. Түсінікті ма балалар? Теңдеу құра аласыздар деген ойдамын. Енді өзімізге ыңғайлы тәсілмен шығарамыз. Қай тәсіл өзімізге ыңғайлы? Алмастыру тәсілі немесе жаңағы қосу тәсілі деген секілді. Мен былай жасағым келіп тұр балалар. Мына жерден так, мына жерден былай істесек болады. Ойланамыз бұл жерде. X-ті тауып, мына бірінші теңдеден X-ті тауып, екінші теңдедегі X-тің орнына апарып қоя салсаңыздар болады. Немесе коэффициенттерін біріктіріп, коэффициенттерін бірдей қылып жаңағы қосу әдісін немесе алмастыру әдісін шығарсаңыздар болады. Мен мысалы былай істегім тұр. Астында тұрған теңдеу көріп тұрсыздар ма? Осы теңдеумен жұмыс жасайыншы. Яғни мына 2Y дегеннің орнына мына астындағы 2Y-ді қою үшін мен мына теңдеуді 2-ге бөлемін. Кәдімгі теңдеу аласыздар да 2-ге бөлесіздер. Мына 2X қосу 900 тең 4Y деген теңдеу тұр ғой. Осы теңдеуді мен барымды 2-ге бөлемін. 2X-ді 2-ге бөлсе 9, 2X-ді 2-ге бөлсе X, 900 деп келсе 450, ал 4Y деп келсе 2Y қалады. Яғни бұл деген не сөз? 2Y дегенім менде X қосылған 450 деп айтып отыр ғой маған. 2Y дегенім X қосылған 450 дейді. Міне, мынау менің бірінші әдемі теңдеуім. Егер екінші теңдеу бойынша 2Y дегеніміз X қосылған 450 болса, мына үстіндегі бірінші теңдеудегі 2Y-дің орнына апарып қоя салмаймын ба мен? Түсінесіздер ме балалар? 3x қосылған 2y-дің орнына мынаны қоямын. X қосу 450 дегенді. Мінекей. Сан түрлі бала шығару әдісі бар. Өздеріңіз ойланып, ыңғайлысын тауып алу керексіздер. 3x-қа x-ті қосатын болса 4x болады. Ал 1450-ден 450-ді азайтатын болсаңыздар, плюс анаққа минус болып барады ғой, 1000 қалады. 1000-ді 4-ке бөлетін болсаңыздар 250. X-тің мәнін таптық. X-іміз бізде 250 екен. Енді мына жақтағы x-тің орнына апарып қоямын да y-ді табамын. 2y тең 250 қосылған 450. 2y тең 450-ге 250-ді қосатын болса 700 болады. Ал 700-ді 2-ге бөлетін болса 350 болады. Мінекей, 1 кг алманың бағасы мен 1 кг алмұрттың бағасын таптық. 1 кг алманың бағасы бізде мынау 250 кг. Ой, 250 теңге деген ғой. 1 кг алма 250 теңге. 1 килограмм алмұрт бізде 350 теңге. Мінекей осылай шығады. Міне балалар, ең бастысы мына жердегі теңдеулер жүйесін құра алсаңыздар болды ғой. Мына жердегі теңдеулер жүйесін құра алсаңыздар. Мына жер теңдеулер жүйесін құра алсаңыздар. Одан кейін барып сол теңдеулер жүйесін шешсеңіздер. Сан түрлі әдістер бар балалар. Так, енді түсінікті болды ма? Комментарияға жазып жіберсеңіздер. Мен енді соңғы есепке өтейін. 7-сі. Так. Бірінші айнымалының мәні екеселенген екінші айнымалының мәні мен үш санының айырмасына тең дейді. Бірінші айнымалы, допустим, А болсын. Екінші айнымалы деген, допустим, бізде Б болсын. Кәнекей. Бірінші айнымалының мәні А-ның мәні екінші айнымалының мәнімен 3 екеселенген жай ғана екінші айнымал емес, екеселенген деп тұрса 2b деп қоямыз. Міне 2b екеселенген
2-нче айнымалын мәни мен 3 санның айырмасы дейт. 3 санның айырмасы мине. А дегеніміз 2 бөлме минус 3-сі. Берілген түжірім бойынша өрнек құрыңыз деп мине құрдық. Мінекей. Мен x емес, x пен y деп алсақ болады ғой. Графиксіз деп тұр екен, сол x пен y деп алайық. Сатасы басшы, не? X 1-нче айнымалы, 2 еселінген 2-нче айнымалы азайтылған 3. Но x болсын 1-нче айнымалы, 2-нче айнымалымыз y болсын. Мінекей осы тәуелділікке кесте құрып, оның графигін салыңыз дейді. Я, график салу керек, жаңында кесте құрасыздар ғой. X-ке, Y-ке мән беру арқылы. Былай, мынау X пен Y-ке 2 мән берсек, 2 нүкте тапсақ, сол жеткілікті ғой. Міне, мынау X, мынау Y. Өзімізге ыңғайлы мән бере береміз. Y-ке мән бере салған ыңғайлы болып тұр мына жерде, ә? Кәнеке, Y-тің орнына 2-ні қоятын болсам, 2-ке 2-ні көбейтеміз де 4 болады да, 4-тен 3 айтсақ, x-іміз 1 болады екен. Y-ке 0 беретін болсам, 2-ке 0 көбейтіледі де, 0 болып қалады да, минус 3 қалады x-іміз міне. Болды, нүктелерін тауып алдық. Түсініватсыздар ма, балалар? Y-ке мән беріп, x-ке мән беріп, өзіңіз қайсысының қайсысына беріп, ыңғайлысын өздеріңіз қарайсыздар ғой. Енді мен әдей дайын нені алмадым. Сол сіздерге сызып көрсету үшін былай декарттық координаталар жүйесін сызасыздар. Бізге көп мән керек емес. Әр бір клетканы былай 1, 2, 3, 4 деп жазсаңыздар болады. Немесе әр 2 клетканы жазсаңыздар болады. Минус 1, минус 2, минус 3, минус 4. Мынау бізде 1, мынау 2, 3, 4 арға кете береді. Астыда минус 1, минус 2, минус 3, минус 4 арға кетеді. Бірдей қылыңыздар балалар. Либо бір клетканы бірлік кесінде деп алыңыздар, немесе екі клетканы бірлік кесінде деп алыңыздар. Мынау бізде x өсі, мынау y өсі. Кәнекей, x 1 болғанда y 2 дейді. X-іміз мінекей 1 болған кезде y-іміз 2. 2-ге қарай жүреміз. Міне. Мына нүкте екен. X-іміз минус 3, y-іміз 0 дейді. Y 0 деген сөз, x-іміз минус 3 деген сөз, онда дәл x-тің бойындағы минус 3 нүктесі ғой. Мына нүкте ғой мінекей. X-іміз 0, Y-іміз минус 3 деген осы нүкте. Егер Y-іміз, ал X-іміз минус, X-іміз 0 болып қалатын болса, ол Y-тің бойында жатады балалар. X-іміз, ал Y-іміз 0 болып қалатын болса, X-тің бойында жатады, түсінікті ме балалар? Міне, Y-іміз біздің жағдайда 0 болып тұр ғой. Сонда дәл X-тің бойындағы минус 3 нүктесін ала саласыздар мінекей. Болды, осы екеуін қосасыздар. Осы екеуін бұлай аласыздар да, қосасыздар линейканың көмегімен. Сонда мынау сіздерде так, y пен өрнекті жазыңыздар мынаны, иә? Y пен өрнекті жазыңыз қанеки. 2 y тең x анау минус 3 плюс 3 болып кетті. 2 y тең x плюс 3. Так, бөлеміз 2-ге. X бөлінген 2 қосылған 3 деп бөлетін болсақ, 1,5 1/2 деп қояйық. Яғни y тең 2-ден 1 x қосылған 1/2 1 деген мынау біздің неміздің графика ғой, y тең 2-ден 1 x қосылған 1/2 1 деген функциямыздың графигі. Тәуелділігіміздің графигі. Оның графигін салыңыздар деп салдық. Мінекей балалар, осылай болады. Бұл есеп сіздерге келеді ма, келмейді ма, комментарий жазыңыздар. Ағай мінген маған осындай есеп келді деп. Кішкене күрделірек есеп. Ең бастысы мынау, өрнек құрастырсаңыз дұрыс болу керек. Ең басында өрнек дұрыс құрастыру керек. Потом былай 2 нүкте табасыздар да графигін саласыздар. Мінекей балалар, осымен видеомыз аяқталды. Каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий қалдырып, достарыңызға жіберіңіздер. Менің де Instagram парақшама жазылып кетіңіздер, иә. Сонымен жазғы каникулдарыңыз өте сәтті өтсін, демалыстарыңыз өте жақсы өтсін. Денсаулықтарыңыз мықты болсын балалар. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Келесі оқу жылында кездескенше.